Армысыздар, бұл асырқау бағдарламасы сіздермен әйгерім Дауылбай. Алдағы 20 минутта азық-түлік мәселесінің ең мәнісін мәлімдеп, астың дәмтісін алдарыңызға тартамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Қомақты инвестициялар еліміздің ауыл шаруашылығын дамытуға арналады. Шағын және орта агробизнеске қолдау көрсетілуде. Ауылдарда мыңдаған жұмыс орындары құрылуда. Біз республиканың азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталған агроөнеркәсіптік кешендегі ірі жобаларды қаржыландырамыз. Біз мал шаруашылығын дамытуға және астық өсіруге қолдау көрсетеміз. Қазагро ұлттық басқарушы холдингінің қызметі әр үйдегі береке үшін, елдің қуаты мен беріктігі үшін. Ауыл бізге аман. Бағдарламамыздың бас демеушісі Қазагро ұлттық басқарушы холдингі. Агроөнеркәсіптік кешеннің нақты жобаларына тиімді инвестиция. Бірлесе отырып, көпке қол жеткіземіз. Бүгін көретіндеріңіз. Талпақтанаудан табыс көп. Болсын десең күтім, ішкен жын табиғи сиыр сүтін. Егін орағына жаңа техникамен. Асырқаудың ас мәзірін әнжі ұсынады. Елімізде дәстүрлі төрт түлікке жатпаса да шошқаның маңызы кем емес. Қазақстандағы шошқа санының аздығынан шұжық өнімдерінің өзіндік құны қымбатқа түседі. Бұл жағдай жақында оңалады деуге болады. Алматы облысында ірі шошқа фермасының жұмысы қайта жанданды. Оның иелері шошқа етімен бүкіл елді қамтамасыз ете аламыз дейді. Алматы облысындағы бекон шошқа өсіру кешені қайта жаңғырып, 1800 бас мегежіні бар селективті гибридті орталыққа айналды. Шошқа өсіру кешені жаңа француз аппараттармен жабдықталды. Жобаның басты мақсаты Алматы қаласының азық-түлік белдеуін шошқа етімен қамтамасыз ету. Мұндағы талпақтанау 100% жоғары өнімді асыл тұқымды үлкен ақ, ландрас, контор атты француз тұқымдарынан тұрады. Қазір фермада 27 мың бас бағылады. Келесі жылдың күзіне қарай шошқа санын 70 мыңға жеткізу көзделіп отыр. Біздің ауданымызда қазір 46 мың шошқа өсіріледі. Соның ішінде 70% осы бекон шаруашылығында өсіріліп жатыр. Енді бұл жөнінде бұлар үлкен жұмыстар жасалып жатыр. Бұл бұрыннан келеатқан жүйелі шаруашылық. Бірақ енді қазір бұлар жандандырып, жағадан реконструкция жасап, жұмыстарын басқаша ұйымдастырып жатыр. Жаңа технологиямен жарақтанған орталық шошқа етімен қамтамасыз етіп қана қоймай, жандағы Дәулет ауылының 130 адамына тұрақты жұмыс орнын тауып берген. Мысалы осы мына жаңадан соғылған комплекске біз 1 миллиард 300 миллион ақша салдық. Шет елден біз алып келдік аналықтарын, әкелерін, шошқалардың не деген. Мысалға әр шошқа жылына 34-35 торапай береді. Біз программамыз бойынша ендік жылға 6 миллиард теңгеге ет продукциясын сатамыз ба деп отырмыз. Француз технологиясы талпақтанаудың тазалығын сақтауды, жем беруді жеңілдеткен. Аталған технология әлем бойынша ең үздік болып саналады. Бәрі автоматизированный технология. Қанша су ішем десе де, қанша жем десе, бәрі автоматика жұмыс істеп тұр. Қандай таза, қандай климат контролмен жұмыс істеп тұр. Оның бәрі жағы кішкентай торапай шошқалардың денсаулығына дұрыс. Мысалға баяғыда Совет үкіметі кезінде малды біз 8 ай, 9 ай өсіретінбіз. Қазір мынау технология біз Францияның ADN деген фирмасынан 750 бас аналық алып келдік. Олардан тойған торапайлар, туған торапайлар 5 айда 110 килограмм болады. Сонда 3 айдың электроэнергиясы экономия, жеген жемі экономия. Ауыл шаруашылығы министрлігі 7 жылдың ішінде Қазақстанда өнімділігі 50 мың тонна болатын 26 шошқа өсіру кешенін және 4 селективті гибрид орталықтарын ашуды жоспарлап отыр. Бұл бастамаға мемлекет тарапынан 14 миллиард теңге бөлініп отыр. Себебі агробизнес 2020 бағдарламасының аясында 6 жылдың ішінде сойылатын шошқа етін 161 мың тоннаға жеткізу межеленген. Алматы облысындағы жаңғырған кешеннің өзі Қазақстанның барлық өңірін шошқа етімен қамтамасыз етуге қабілетті. Ең пайдалы сүт өнімінің жарамдылық уақыты бірнеше күнге ғана жетеді. Есесіне табиғи сүтпен ғана істейтін зауытқа салған инвестиция пайдасының мерзімі шексіз. Талғамы өскен тұтынушы да қазір экологиялық таза өнімді таңдайды. Біздің тілшілеріміз тек табиғи өнім деген ұранмен жұмыс істейтін отандық кәсіпорынның жұмысымен танысып қайтқан еді.
Жыл сайын әр қазақстандық 56 литр сүт және сүт өнімдерін тұтынады. Және бұл сегментте өнім түрлері айтарлықтай көп. Дүкен сөрелерінде Ресей, Беларусь елдерінен әкелінген сүт өнімдері аз емес. Дегенмен нарықтың басым, яғни 80% отандық өндірушілер еншісінде. Бірақ сарапшылар ішіп жүрген сүтіміздің 60% құрғақ ұнтақтан әзірленетінін айтады. Сүт өнімдерін дайындаумен айналысатын кәсіпорындардың дені табиғи ақтан гөрі жасанды ұнтаққа ауысқан. Сондықтан еліміздегі нағыз табиғи сүт өндіретін зауыттар саусақпен санарлық. Мысалы, оңтүстік Қазақстан облысы Сайрам ауданындағы бұл кәсіпорын нарыққа тек табиғи таза нағыз сүт өнімін ғана ұсынуда. Біз ешқандай консервантсыз, ешқандай өзге қоспасыз таза шикізатпен ғана жұмыс істейміз. Құрғақ сүт пайдаланбаймыз. Сондықтан өніміміздің сақтау мерзімі айтарлықтай қысқа. Еш қоспасыз сүт және сүт өнімдерін 36 сағат, ал айранды 10 күн сақтауға болады. Яғни отандық бұл өнім әркез балғын, табиғи. Ал біздің нарыққа шетелден тасымалданатын сүттер ұзақ жол жүріп келеді. Сондықтан сүт, йогурт, айран өнімдерінің құрамында көп көлемде консерванттар болуы әбден мүмкін. Ал қазақстандық өнім табиғилығымен қоса пайдалы микроэлементтерге де бай. Өндірілген өнімнің сапасы шикізатты айтпағанда технологияға да, қондырғыларға да байланысты. Заманауи сүт зауыттары өнімділігі жоғары қондырғылармен жабдықталған. Толық автоматтандырылған қондырғыда шикізаттың ауамен араласуы шектелген. Кәсіпорында арнайы зертханамыз бар. Олар келген шикізаттан бастап өңдеу үрдісі барысын және дайын өнім кезеңінде тексеріп отырады. Кәсіпорын сүт өнімдерінің 30 түрін шығарады. Шикізаттың 90% облыстың 2 ауданынан ірі шаруа қожалықтарынан алады. Зауыт әзірге тәулігіне 12 тонна шикізат өңдеп отыр. Адам ағзасына пайдалы, иммунитет көтеретін бифидо бактериялардың тірі жасушалары қосылған өнімдерге сұраныс көп. Енді зауыт өнімін Жамбыл, Қызылорда облыстарына, Алматы қаласы және облысына әкелуді көздеп отыр. Сақтау қиын, бірақ біз ол жағынан өзіміз бір схеманы сызып, және айтқандай заводтан оперативно неге сұрап магазинге, дүкенге апаратында жағдай жасаймыз. Сүт өңдейтін мұндай зауыттар өңірде азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету және импортты алмастыру саясатына орай да жұмыс істеуде. Сайрам сүт зауытының болашақта тәулігіне 70 тоннаға дейін сүт өңдеуге мүмкіндігі бар. Қазірге ауданда мұндай өңдейтін кәсіпорындар саны 6. Ауданда бір өзі негізі күніне орта есеппен 180 тонна сүт өңдейді. Ауданда сауылады өзі негізі 57 мың бастан. Соның осы ауданда цехтарда 6-ауында 60 тоннадай ғана переработка. Қалғаны 20-30 тоннасы қалаға апарып сатылады, қалған 80 тоннасы өзінің ауданның ішіндегі жеке несінде қоғамда қалады, үйлерінде қалады. Жоғары сапалы шикізат өнім түрлерінің молдығы, табиғилық Қазақстанда жасалған деген белгімен өндірілген өнімнің нарықта көш басында болуға мүмкіндік береді. Сондықтан кәсіпорын жоғары сапалы өнім өндіру және табиғи сүттің халыққа қол жетімділігін қамтамасыз етуді мақсат етуде. Күз келгенде еккен егініңді төкпей шашпай жинаудың маңызы артады. Өзгенің техникасына телміргенше өзіңде болғанға не жетсін. Бұл орайда фермерге Қазагро ұлттық холдингі көмекке келеді. Холдинг егін жай 2014 бағдарламасының аясында диқандарға тамаша шарттар ұсынған еді. Біздің тілшілеріміз осындай әріптестіктің арқасында жаңа комбайынға қол жеткізген фермердің қуанышына ортақтасты. Егін орағы қызған шақта Ақмола облысындағы шаруа қожалығының төрағасы Виктор Сураевті өзге диқандар секілді астықты уақытында орып алу мәселесі мазалайды. Биылғы құрғақшылыққа қарамастан егін бітік шыққан. Енді оны күздің қара жауынына қалдырмай жинап үлгеру керек. Год вроде бы неплохой. Биылғы жыл жаман емес. Арпаның әр гектарынан 20 центнерден. Сұлдан да сондай көлемде алдық. Қазір мал азығы үшін өстірген дәнді дақылды орып жатырмыз. Бидайдың да түсімі жаман болмауы тиіс деп ойлаймын. Дегенмен Виктор Сураевтың Қазагро секілді сенімді әріптесі бар. Бұған дейін фермер ескі комбайндарын холдингтің қаржылық қолдауымен отандық екі егін ору техникасына жаңалаған. Пайыз аз несиені мерзімнен бұрын өтеген.
жаңа техникалар көңілінен шыққан соң, бил шаруа Қостанайда жасалған есіл деп аталатын комбайнның үшіншісін алуға келді. Есіл, во-первых, там мощность двигателя. Мен алған есілдің бірінші кезекте қозғалтқышы күшейтілген. Алғашқы есіл 740-та 210 аттың күші болса, жаңа комбайнда 330 аттың күші бар. Және ол егінді масағынан жақсы айырып, дәнді таза алуға мүмкіндік береді. Хорошо обрабатывать, убирать урожай и чистить урожай. Әрине, жақсы техника арзан тұрмайды. Әр теңгесі есептеулі фермердің қолма-қол ақшаға сатып алуға әрдайым шамасы келе бермейді. Осыны ескерген Қазагра холдингі биыл қабылданған егінжай 2014 бағдарламасында лизингке берілетін техниканың міндетті алғашқы жарнасының мөлшерін төмендетті. Как вы знаете, раньше ставки вознаграждения были 15%. Бұрын алғашқы жарна техника құнының 25% құраса, біз оны былтыр 15%-ға түсірдік. Биыл фермерлердің өтініштерін қарағанда, жарна мөлшерін 10%-ға дейін төмендету мүмкіндігін қарастырып отырмыз. Яғни шаруалардың техникасын жаңалап алуға барынша көмектесуге тырысамыз. Сегодня выделяли бюджетные средства по 4% на финансирование лизинга техники. Бұл аз десеңіз, егінжай 2014 бағдарламасының аясында алғашқы жарнаға да ақшасы жетпеген жағдайда шаруа астық сенім қатын кепілдік ретінде беріп, жарнаны астығын сатқан соң төлеуіне болады. Ал лизингтің пайыздық үстем ақысының жартысына жуығын мемлекет өтіп береді. Мы всех финансируем по 12,8. Яғни біздің пайыздық үстем ақы 12 және 8% болса, оның 7% мемлекет төлейді. Яғни 50 миллиард теңгенің техникасы шаруаға 5 және 8%-бен беріледі. Бұл ұлттық қордың ақшасына қаржыландырылатын инвестициялық жобалардың үстемақысынан да төмен. Мұндай жеңілдік бірінші кезекте қазақстандық техниканы сатып алғандарға беріледі. Қазагра холдингінің көмегімен өзімізде жасалған үшінші комбайнын алып отырған Виктор Дәнриза айтуынша, бағасы арзан, ал сапасы шетелдік түрінен кем түспейді. Әнші, биші, фитнес жаттықтырушы. Інжу Әнуәрбек қызы жігітке жет өнерде аз деген мәтел қызға да қатысты деп санайды. Асархаудың жұлдызды ас үйіне келген қонағымыздан бірнеше өнерді меңгеріп қатар алып жүруінің құпиясын сұрадық. Сонымен бірге ол кәріс ас мәзірі Көксидің қырсырымен бөліскен еді. Жұлдыз мәзірі Айдардың бүгінгі қонағы әнші, биші Інжу Әнуәрбек қызы. Қош келдіңіз. Үлкен рахмет, қош көрдік. Қандай тағам әзірлеп бермекшісіз? Бүгін мен сіздердің ас үйіне келіп, Корей халқының ұлттық тағамы көксиді дайындаймын. Сенімен жайнап келем күннен күнге. Неден бастаймыз? Менің көмегім керек болар сізге. Иә, егерім, сіздің көмегіңіз керек, сіз бірінші жұмыртқадан бастасаңыз, мен қиярды ала берем. Қиярда, егерім, көбінесе біз бір үлкен қияр алдық, соның жартысын осындай қылып тураймыз, жартылай қылып. Ал біреусін біз кәдімгідей неден өткіземіз, өткізгіштен. Өзіңізге шығыс тағамдар ұнайтын сияқты? Негізі ұнайды. Өйткені біз қазақ болғанын кейінде шығысқа жата береміз ғой. Сол себептен шығыс дәмдері өте ұнап жатады. Кейде итальяндық ас үйлеріне баратын мұнда жастарын емес, дегенмен шығыс тағамдарын ерекше сүйем. Мен үшін жоқ өмірде, мен үшін жоқ өмірде сендей адам. Ал енді қиярымызды маринаттау уақыты келді. Ал енді бұған біз жаңа қызыл бұрышты. Қызыл бұрыш. Иә, сәлі не болса. Некеміз қасық. Тамаша. Қызыл бұрышты көп емес. Салғыш береміз кішкене. Салғыш береміз. Содан кейін тұз. Ал енді осыдан кейін біз жаңағы маринатталған, дайындалған қызанақ пен қиярымызды салып жібереміз. Салып жібереміз, жанына, иә?
Ал енді бізде жаңағыда маринатталған орам жапырақ. Менің түсінуім бойынша онда тура осы сияқты қылып маринаттау керек. Yeah. Сондықтан біз оны дайын күйінде алдық. Міндетті түрде қызыл бұрыш, қара бұрыш, тұз, соның барлығын араластырып, бірнеше минутқа тоңазытқышқа салып қоясыз. Ендігі келесі бізде тағы да қияр. Yeah, бұны біз жаңа өткізгіштен өткізіп алды. Маринатталмаған. Маринатталмаған бұл жаңағыдай несімен? Балығын қияр. Ал енді әйгерім жаңағы дайындаған құймағымыз дайын. Иә, соны алып кел. Біз өте жіңішке етіп тураймыз. Бұны бірінші біз қоя ғой. Тамаша. Суылған сияқты. Кішкентай бір жұмыртқаның өзі жеткілікті болады бір неге. Кейде бір порцияға, кейде бір жұмыртқаны екі порцияға да бөліп жіберуге болады. Енді бұл молырақ болсын деп. Молырақ болсын деп салып жатырмыз. Ал енді не жетіспей тұр деп ойлайсың, әйгерім? Мен білмедім. Мен бұл тағамның дәмін татпаппын. Бұның мен айтып, ең басында айтпағаным бар. Сен байқай ма, байқамай ма деп қалдым. Мен тексергенсіз ғой. Тексердім сені. Негізі көксейде ет қосылады. Інжу, сіздің сұлулық құпияңыз бар ма? Жүректе махаббат болу керек. Сонда адамның көзі мөлдіреп, жанары ойнап, сұлу болып әрлене түседі. Керек емесін бәрін алып тастап, тек қана менің өзін қалдырды, көксейдің тағамның өзін. Ал енді біз соның суық сорпасын жасауға дайындаймыз. Ал енді осыған біз жарты қасық жаңағы шай қасықтан бірінші қант қосамыз. Қант қосамыз. Өйткені сәл ірілеу, ол кәдімгі ер үлгеру керек. Біз сізді көптеген қырларыңыздан білеміз. Yeah. Ал біз білмейтін, халық білмейтін қандай қырыңыз бар? Негізі айта берсем көп, мен оның бәрі мақтанғандай болып қаласың қазір. Дегенмен өз бойымда не бар екен, қолымнан тағы да не келе алады екен, мен өзіме қызық. Егер де мүмкіндік болып, уақыт болып, және сондай бір мүмкіндіктер туып жатса, мен міндетті түрде оны ашуыма өзімше үлесімді қосып қызық көретін сияқтымын. Жақсы. Енді біз күнжіт дәндерін біз сорпаның бетіне сеуіп жібереміз. Негізі бұны жаңа түрлі нелерге де қоса береді, нандарға да қосады, түрлі өте дәмді, пайдалы. Түрлі тағамдарға да қоса береді. Ал енді сәт дейсіз ғой. Ең маңызды сәт. Та-да-да-дам, та-дам деп айтып жүргендей, сорпаны үстінен құямыз. Әжудің әзірлеген көкси сорпасы дайын болды. Айтар тілегіңіз бар болса. Негізі асадамның арқауы дейді, әрқашанда дұрыс тамақтанып, дұрыс тамақ түрлерін өзіңізге теріп қарап жүріңіздер, талғаммен, тәртіппен тамақтанған өте дұрыс. Ас арқаудың ас үйінде сіздерге дәм әзірлеп көрсеткен әнші биші Інжу Әнуарбекқызы. Ән шашуыңыз бар болса. Жақында ғана Мақсат Ынтықбаевтың жаңа ән жаздық, сөзі талант арғынға дедікі. Қабыл алыңыздар. Алло, алло, бұл кім екен? Алло, алло, күлкім екен? Алло, алло, тіл қаппайсың, жігіт екен, сұлқым екен. Күндеме, күндеме, соғып абын деме. Бағдарламамыздың бас демеушісі Қазагро ұлттық басқарушы холдингі. Агроөнеркәсіптік кешеннің нақты жобаларына тиімді инвестиция. Бірлесе отырып көпке қол жеткіземіз. Сіздер асырға бағдарламасын көрдіңіздер. Студияда болған Әйгерім Дауылбай. Айтпағымыз осымен тәмәм. Келесі асырғауда кездескенше. Дастархандарыңыздан дәм үзілмесін. Омақты инвестициялар еліміздің ауыл шаруашылығын дамытуға арналады. Шағын және орта агробизнеске қолдау көрсетілуде. Ауылдарда мыңдаған жұмыс орындары құрылуда. Біз республиканың азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталған агроөнеркәсіптік кешендегі ірі жобаларды қаржыландырамыз. Біз мал шаруашылығын дамытуға және астық өсіруге қолдау көрсетеміз. Қазагро ұлттық басқарушы холдингінің қызметі әр үйдегі береке үшін, елдің қуаты мен беріктігі үшін. Ауыл бізге аманат.